Исәнмесез, турыдан-туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдрединова бүгін программада. Юқысыз түннәр, интернациональ жырлар һәм футболға болған мәхәббәт. Жан атарларына Айгүл Бәдрединова қаршылады. Яңа квадратметрлар ғына түгел, яңаша яшәү рәүше. Уникальный случай, который послужит стимулом развития и освоения значимого для Казани участка. Казанда барлыққа киләшәк экологик чиста район. Нинди булашак? Гүлнәс Сәйфетдинова белә. Халықтан ақша жиылған, ләкин су барлық йортларға да барып жетмей. Хәзер менә ул китте. Анан все. Вот бетте. Кемнәр бу эссе дә сусызлыктан интегә? Мәсьәләне Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Чители фарм ширкетлеринен Россия талайпларына миллионлаган акча. Кызганычка каршы Американың болушуна ышанамын. Ни өчен чител компаниялары Россия талайпларын финанслай? Мунун артында нинди максат ята? Айзат Шаймардан. Йокусыз түннәр, интернациональ жырлар һәм футболға булган шын мәхәббәт. Казанға килгән җанатарларына шулар берләштере. Бүген иртән тимер юл вокзалы перронына чираттагы поезд килеп туктады. Ул Бразилия, Колумбия, Бельгия, Франция, Мексика кунаклары белән тулы иде. Чемпионаттың ширек финалына һәрбер ил үзенчә әзерләнә. Бразилиядә инде командаларын җиңүче итеп күрәләр, кемдер интернациональ эшләпә ясаган, ә Бельгиядә бәрәңге кыздыра башладылар. Толырак алдагы репортажда. Поездан иң беренче булып Бразилия жанатарлары төште. Ике көнлек юл аларны алжыткан, әмма җырларга да көч таптылар әле. Сопеле, сопеле, Марадона, Ширадо. Бу безнең Казанда корыячак беренче матчыбыз. Бразилия җиңәр һәм без аларны финалда күрербез дип өметләнәм. Минемчә, Бразилия 2-1 исәбе белән җиңәчәк. Бельгия командасы да бик яхшы уйный, әмма мин Бразилия өчен җанатачакмын әлбәттә. Без бик күп дуслар очраттык. Мексика, Бразилия, Бельгия егетләре белән бергә аралаштык. Юл озын иде, әмма бу сәяхәт онытылмаслык булды. Казанға юлшыннан да ұмытылмаслық бола. Менә бу эксклюзив кадрларны бізге Мәскәу һәм Сочидан килгән жанатарлар бирде. Поездда шын интернациональ бәйрәм иде диләр. Поездде мала була бельгийца. Сигез тел белгән менә бу Бельгия егете барысын да алыштырды. Бельжик! Вот суть в том, что у нас в Бельгии три национальных языка, да? Бельгия жанатарларының Казанға неге аз килуін аңлатып бирде. Все болельщики Бельгии остались в Бельгии. Барлык Бельгия жанатарлары да Бельгияда калды. Чөнки Бельгия чемпион булып калгач, без барлык илләр жанатарларын да милли ризыгыбыз, фри бәрәңгесе белән сыйлаячакбыз. Ул бит безнең илдә уйлап табылган, беләсезме? Менә алар шул бәрәңге әзерлек хәзер. Монда барысы да бер команда, менә Мексика жанатары Россия командасыннан мөкиббән. Мин Россиянең шимбә көнне уйнауларын карадым, могҗиза иде бу. Матчтан соң барысы да шулай бәхетле иде. Россиялеләр шәп уен күрсәтте. Менә егетләр Казан һәм Россиягә мәхәббәтләрен үз телебездә белдерә. Я люблю Казань. Казань это очень красиво. Мне нравится чемпионат мира в России, народ. И сами сисы пташляр. Казан мин сине яра там. Бразилия, әлбәттә, шактый зур ил, һәм анда миллионлаган кеше яши, әлбәттә, бүген Бауман урамында да алар күпчелекне тәшкил иткән иде. Шулай да азмы, күпме Бельгиядән килүчеләр дә очрады. Менә Бельгия жанатары да тырыша, үзе генә булса да. Әлбәттә, Бразилиядән килүчеләр күп монда. Бельгия андый зур түгел бит, ә Казан искиткеч матур шәһәр. Менә Бразилия ле бездән милли ризыклар хакында сораштыра. Чак-чак, бәлеш, and the first one? Учпучмак. Учпучмал. Yes, of course. Okay. Болар инде татып караган. Бразилия әлемен Казан кафесына илеп куеп, илләре өчен жанатарга әзерләр инде. Айгүл Бәдрединова, Әмир Зәлішев, Яңа ғасыр каналы. Уйын белән бәйле рәвештә Казанда оешма җитәкчеләренә 6 июль көнне 3 сәгатен көндезге 2-гә кадәр кыскартырга тәкъдим ителә. Бүген Рөстәм Миңнеханов шундый киңәш бирә. Бу чара җәмәгать транспортында пассажирлар ташкынын киметү һәм шәһәр халкына уйын көнне ял бирү максатыннан эшләнә. Без бүген башкала халкы һәм кайбер оешма җитәкчеләренең әлеге уңайдан фикере белән кызыксындык.
дұрыс әйбірінді, чүнкі қарабір күші туристларына, әмірбәтті мачыны көрілге лайық бұл деп саным мен. Если есть... Әгер енді қызмет орынында қатлаулы технологиялық процесслар болмаса, іштен ертерек жіберу тәқдімен ішітірлер деп өлем. Біздің ұйышма да бұл мүмкінліктен файдаланыр мұғайын. Күн мотор болып қызметкерлер қызықлы ойын қорай алсын еді. Иртегі Қозан арена шіреміне Бразилия хам Бельгия жиылмалары шығашақ. Ойын кешкі 9-да башлана. Стадион әйленәсінде сұңғы шақырым қоғидалары хамелгі кірі қойбір. Юллар кешкі 5-тен түнгі 1-ге қадар ябылашақ. Шуңа көрі футболға келушілерге уақытны олдан есеплерге кенеш етілі, шынке контроль да ұзасы бар. Матчқа билет хам жанатар паспорты болушыларынығына кіртелер, стадионға өту қиынлықлар кетіріп шығармасын үшін телефон документлардан башқа айбір олып кіру кенеш етілмей. Жанатарлар зонысында да шулы қоғидалар. Өзің білән ризық, су алып кіру тұйыла. Тұқлану нықталары шунда оқырнашқан. Матчына экранардан қора болашақ. Қозан бүгін тоғын чемпионатның мәхлумет тосмаларында бұйылы тонылған футболшы Неймарға бәйлірі өштен. Біріншіден Бразилияның жиылма командасы Қозанға келді. Енді екіншіден башқалада отақлы ойыншыны оның зур портретін ясап қоршы алдылар. Кунаханада тәрәзесін ошса, өзін өзі де сәлемлей ала. Әлігі оны Қозандағы жанатарлары сәлемлей. Не үшін рәсамнарға Неймар Роналду білен Мессиға қорағанда ауырдан берілі? Неймар білен башқа футболшыларын отыртқан самолет Қозанға яқынлаша. Әуіл келіп түпленешек күнәханә көршісіндегі үртті қызу іш бара. Бір күн, бір түн ясы бөсіретін рәсімдер. В основном это была война с временем. Рәсімнер үлгірту үшін уақыт жетмейші аптыра біттік. Башқа футболшыларға қорағанда Неймарыны ясау қиынырақ болды. Бәлкі бірнеше түн йоқламайша ішлеуді өзінікін еткендер. Бұл башқа түсілер, башқа стиль, соры, ешіл зәңгәр үстінлігі де, бұл Бразилия әлеміндегі түсілер. Матбуғат конференцияларының бірсінде Неймар өзі тұрында, мен бұл дүнияның ең яқшы футболисті, Роналду хам Месси ісе башқа планетадан деп әткен еді. Рәссамнар оның бұл фикірін көз оңында тұтқанлар ақырсы, шынки Роналду хам Месси бір ұрамда хам бір бинада ұсталсалар, Неймар жанатарларының ялғызығына сәлемлей. Роналду хам Месси білен енеша балқыған Неймарының рәсімі зұрлығы бойынша оларыны қынан қол ұшмей. Хатта озғына кенеректі, 40 квадрат метр тілесі, бұяуына қызған. Ең матур рәсімнер біздің 2-3 күн колабарлыққа келе. Бұл енді традицияға айланып бара. Неймарның портреті экскизі да кеше кешкі 9-дағына әзір болды. Маршы ясалғаны авторға ұшамай башлады. Яңадан өзгертірге тұру келді. Бәйені жанатарлар беріп үлгірді енді. Рәсім бек матур. Біз Россияны, Бразилияны, хам Неймарны яратабыз. Біздің команда ең шәбі. Неймар өзін көрсетірге бек ярата. Шуңа көрі дивардағы рәсім оңа шор деп өлем. Рәсім футболшылар яшайтырған қунақхананың тәрезесінден көрініп тұрашақ. Портретінің мәктәп диварында ясалуы да балаларыны спортқа тортыр деп шана авторлары. Райля Вәлеулина, Марат Сәйдгараев, Яңа ғасыр каналы. Бразилия командасының хүжімшісі Неймар де Силва Сантос бұл матурлықны бәйеліп тілгірі өзінің инстаграмындағы бетінде ол Қозаннан екі язма әлі. Бірсінде өзін жанатарларының қоршы алуы, екіншісінде тәрәзесінен көрілген сурет. Нек сен мен қорайсың деп яза хәм елмайған суретлер қоя. Неймар Бразилия командасындағы башқа футболшылар білен біргәлі бүгін кешкі яқта Қозан өзек стадионында ойынға әзірлікті өткерді. Бұл жер шарының ең популяр командасы, оларының күнігілерін қорау үшін езілеген журналист біздің шахарға жиылды. Футбол геройларының әзірлігін Алмаз Ғафиятов көріп қайтты. Түркімдегі ойынларыны көруге Қозан жанатарлары мұңсуланып қалғаннар еді. Ләкин бұл ұққағына болған шынки Қозан арена нәк мұна ең яқшы ойынларыны қабыл етті. Башта береді Германия жиылма командасы үйіне қайтып кеткен болса, алға табашылық язмыш Леонель Мессині да күтті, һәм ниһаятында ақырдан мұнда Бразилия білен Бельгия шығыш ясаяшақ. Тәулік дәвамында жанатарлар стадион һәм қунақхана янәшәсінде кезу туралар қиялары футболшыларыны өз көзләре білен көру. Мындай бәхет 4 елға бір елеге диялар. Біз ойыншылардан әр уақыт жеңу күні күтеміз. Күндаштардың кім болуы мүһим түгел. Бразилия жиылмасы әліктен күшті еді. Қазір де чемпион боларбыз деп ішанам. 15 минут күткеннен соң өзек стадион қырына Неймар да шықты. Футболшыларының кейіфләрі яқшы. Әйтерсің де алар ғадәти ұшырашуға келгендер. Бразилия жиылма командасында Неймардан башқа да туп кірте білушілер жетерлік. Юқағына ширек финалға барып жетмегенлер. Бельгия ойыншыларына жеңіл болмайшақ. Команданың физик халеті яқшы, тырышып ойнағанда барысында болдырабыз. Хәр позицияда дерлік күшлі футболшылар жиылған. Қозанда жұмға күн шын футбол бейрәмі болуы шек тудырмай. Бразилия хәм Бельгия чемпион қолырға лайық түпкіндешілер. Лекин алға таба бірсігіне күрешіні дауам етешек. Алмаз Ғафиятов, Марат Сәйдгәрәев, Татарстан, Яңа ғасыр каналы.
Башка темаларға банклар бүлгінлігінен зиян көрушілерге ярдам изінен яңа проектны тұрмышқа шырашақлар, урман күлегесінде үрияңа экологик шиста район үсіп шығарға тиеш. Республика хүкуметі бүгін Қазандағы бірінші шынды тракомплексның концепциясын хәм планын бұлдыруға конкурс сайлан етті. Хазір діни архитекторларынан тәқдимнер күтелер. Ол нешіғ әмәлге кіртіләше Гүлінә Сайфыдинова репортажында. Яңа экологик шиста район Қазанның Киров райындағы лікігі артиллерия базысы майданында түзілешек. Қазан өзәгінден машина білән 20 минут барасы, ә Иділге қадар жаяу 300 метр ара өтерге керек. Түзілешінің ғымыми майданы 759 гектар. Шағыштыру үшін бұ дәрвишлер яки Константиновка бистәсіндән дә зұррақ. 2011 жылдан базы торқылғаннан берле бұ жерлер қолланылмай. Узған ел территорияны Татарстан президенті қораған еді. Текшіру өткеріп, майданны файдалану алымнарын ізлерге қушты. Ишіні республиканың олданған кіртімшілерге ерден фондына юклейлер. Результаты данной работы положительно скажутся на решение основной задачи республиканского фонда поддержки. Это наполнение фонда для удовлетворения требований граждан и организаций пострадавших. В результате банкротства банков, зарегистрированных на территории Республики Татарстан. Бұл участокларыны сатып 12 миллиард сомлық кірім алырған етлілер, олар олданған кіртімшілерге ердем үшін тұтылашақ. Участокларының көбіліші шәхси тұрағы үшін беріле. 10 сұтыйы 3-4 миллион сомнан қотлы үртларда бұлашақ. Ләкен олар 5 қоттан артырға тиеш түгіл. Әгер көп фатырлы үртларыны түсіп сатсақ, кірім көбірек бұлашақ белгілер, тек бұл 20-30 жылға созылар еді. Біз шәхси тұраққа үстінлік беріп, 3-4 жыл ішінде бұл участок ішлете башларға өлейбіз. Шеклеулерді бұлашақ олар оғаш кесу табиғи ландшафтыны соқлауға қағыла. Киров районы Қотлаулы район инфраструктура инженер шілтерлері бойынша ташландық суларын шығару проблемасы бар. Әмі Заречи канализация станциясын ашу мәселені шешешек деймер. Бұл орынға қазір бір юл етсе, тағын 200 метр трассы ұзарға тиеш. Сұраштыру көрсеткенше, Қазан һәм яқын тирәдә яшәүшілерінің 45% башқалада тұрақ оларға планлаштыра. Бұл орында электроснарядлар соқлау складлары болса да, оның қорқынышсыз болуын ассызықладылар. В Казани, в хорошем смысле, уже покупатель балованный. Қазанда сатып алушылар иркеленген деп әйтерге була. Яхшы мәгънәдә билгеле. Бүтән шәһәрләрдә теләсән инде жерде сатып алырга риза булсалар, бездә алай түгел. Мәйдан никадәр әйбәтрәк, кирем дә шулкадәр югарырак булачак. Халык яңа квадрат метрлар гына түгел, яңа яшәү рәвешенә дә омтыла. Бұл районның концепциясы нинди болашақ, тәқдимлеріні дүния архитекторларынан күтелер. Конкурс халықара дәрежеде өза. Ғаризалар 14 августа қадар қабыл етілешек. Екінші этапқа 3 ең яқшы команда ұзашақ. Олар мастер-планның концепциясын тәқдим етерге тиеш бола. Жеңуші 3 миллион сум алашақ. Екінші орынға лайық ішілер 2, үшінші орын 1 миллион сум білен бәйеленешек. Ең яқшы проектіні жүри сайлы, аның составында архитектура, шәһәр түріші, иқтисад, ландшафт білгішлері. Жүри рәйісі президент Рүстем Миңніханов. Конкурс нәтижелері 7 ноябрьде белгілі болашақ. Надо что-нибудь придумать такое. Забьет три гола, найдем спонсора, Неймару подарим первый земельный участок. Представляете, какой магнит будет, что все жить по соседству с Неймаром. Гүлнәс Сайфыдинова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Оқша жиып насосын алыштырғанар тек бұлай оқ болыр дей башларына да кетірмегенлер. Түбән ұслан қолқы ескі насосыны яңасына алыштырғаннан сың сусыз қола. Бұл уақиға қош ясым деп көз шығару білен бір зор ауыл халқы. Түбән ұсланның суы қоя кете әхәм жетекшілік бұл қытлықны қойшан бітірге қорар қыла. Нияз Рахман біріп қойтты. Фәния Ханиева ғойдасы білен ғымыр бойы Түбән ұсланды яши, мұна қадар мұнды хәлінің болғаны юғы деді ханым бұйыл. Қараннан соны томшылап, жиялар жилек жемішлер құрый, қолық сусызлықтан табам интіға дей пенсионер. Түні бойы, күні бойы болған бақытта, кеше үшінші күн, бір дүрт күн енді, вапше болмады. Қыраннан алабыз да, мұнда қойабыз, жылытырлар. 80-нің тұғияғына шыққан Шавғат Абай қазір қорауылшы ролінде түліне қыраннарға озғына келген соны ол шилеклерге жиырға тұрыша. Жәйгешілді бек ауырдай, әбет қолықтан яңа насосқа ақша жиялар. Жидылар мұнар сон. Білмейм, насосқа жиға, а тұғы үшілер ішін енді ол. Насосқа да түліген әрдір енді, білмейм, аны бұйыл алыштырдылар мұсы насосына? Бұйыл, мұна,
майында. По 1000 рублей. Түбәнісінің халқы бүгін бірге жиылды. Насыз үшін жиылған ақшаны документлар білен растылар. Маға қадар бардай ақшы суқытлығы еуғиды дейлер. Әқазір ол қойда еуғала. 2014 году по проекту «Чистая вода». 2014 жылда «Чиста су» программасы бойынша ақша бүлініп берілді. Яңа су құйысы барлыққа келді. Үш орамға су кіртілді. Бірнеде қиынлық еуғиды. Бұйылның май ойында су бітті. Жерлі өздері рейсі білен сөйлешкеннен соң 6 куплы насосының күші жетмеуі ашықланды. Ақша жеп 10 куплы насос қойдылар. Тек су келмей, ол қоя кете. Я живу, допустим, вот здесь, вот внизу. Мен, мәселен, тау астында яшейм. Су бізге бүтінлей келмей, ол қоя тұқты. Хәм не ішін ертларыбыз құрылықтан интіге. Хатлар яздық тек оңлатушы юғалыға қадар. Жерді өзідері де су мәселесі қоқында білелер қолық мұнда еш мұражаға тейті. Шыннан да оқша жиып насосыны мой айында ұлыштырғанлар. Міне ол Түбән сонда орнашқан қиы су ісі әлігі тұрбалар бойынша егірі башни өзешілі қам тауышы да ештіліпілер суның бар мы, юқ мы екенін қазір міне біз де текшіріп қарайбыз көрген. Су аға бары тек бір сұрау, бәлкі береді су басымы ауылдағы мыңнан артық юртқа жетмейді тұрғандар. Халық қапшасын жейді, біз өзіміз қаны ауыстырдық, суны бердік, су бар еді. Мына как началось засуха, мына шындай ісікінәр су жетмей башлады. Болғалай бір атна су жетмей. Но біз айтарыз бетінде, сутқалы режимда біз мында қалпыңыз, дегенде біз адвишыны қалпыңыз, бары бір су кішігер біледі. Бірінші сағатке возможны бар соны жері. Жетекшілік енді бұйыл Түбән ұстында үстема су құйысы қозаяшақ бізді. Оннары екі шығанақты бірге тұташтырып, бұжыра барлыққа келешек. Бұй ісе бастыны да қам суының ертларға барып жетуінді жайларға дейеш. Еуғарыслан райынын Нан Языр Ахмалинат Сафин, Еуғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылшын қорысы солдағы минутларда. Яңа бина, яңа мүмкінліклер. Помпончик наверху серый. Где? Вот это? Отлично. Мүмкінліклері шеклі бағаларын тірнәкләндіру үзәгінде нинди яңа шартлар болдырылған. Шылпан Қасымова көріп қайтты. 21 мін үш пішмақ ашалған 88 мін литр сыра ішілген. Чемпионатының бірінші нәтижелеріне Фәрізе Мәжитова көз салды. Зур иқтисад, зур проектлар білен яши Түбән Кама Нефтехим жәмғиетінде елына 600 мін тонна этилен шығара тұрған яңа комплекс түзілешек. Ол жетіштірілген продукция көлемін бірме-бір орттырашақ. Бұл турыда акционерлар жиылышында Татарстан президенті айтып ұзған еді. Түбән Камаға Германияның Линде инжиниринг компаниясы вәкілдері келді. Директорлар совет рәйісі Кристиан Брук жетекшілігіндегі бөлгішлерге Түбән Кама Нефтехимнің жетіштіру цехларын көрсеттілер. Яңа комплексті түзу үшін Германияның Deutsche Bank 807 миллион евро ақша берешек. Бұл турыда келішуіне Петербургта май ойында Дүния көлем форумда имзаладылар. Сумының бірінші үлеші шушы күндерде көшешек, һәм июльден түзілішке әзірлік башлана. Экологик шиста заманша Алифин комплексі 2023 жылдан софқа басар деп планлаштырыла. Шетел қонақлары Татарстанда әлі бірінші тапқыр. Көрген қадарынан бек қанағат болып, өз планлары білен ортақлаштылар. Біз Түбән Кама Нефтехим білен бірлікте зур түзіліш бұсағасында тұрабыз. Бұ хақта бүгін предприятия жетекшісі Азат Бекмурзин білен келешек адымдарыбыз хақында жінтікләп сөйлештік. Яңа бинада яңа мүмкінліклер башқаладағы апрель түрнәкләндіру үзәге башқа орынға көшінді. Хәзір аларның өз бинасы бар. Маңа қадар мүмкінліклері шекілі балаларға үш бөлмәлі фатырда қызмет көрсәткәннәр. Хәзір исә үзәк шәһәрнең 21-ші сырхауханасы орнында эшләячәк. Объект алар қорамағына бирелгән. Бирде ауру балаларны түрнәкләндіру өчен нинди шартлар булдырылган? Шылпан Хасымова күреп кайтты. Балалар һәм бигрәкте әтиәниләр өчен көтеп алынган бәйрәм ниһаят апрель тернәкләндерү үзәгенең үз бинасы бар. Ишектән килеп керүгә балаларны әкияти мохит каршы ала. Зур һәм якты бүлмәләр һәм яңа мөмкинлекләр. Помпончик наверху серый. Где? Вот это? Отлично. Осу Гайзатуллинаның ике экзак кызында да ДЦП диагнозы. Тернәкләндерү үзәгенә алар 6 ел йөри. Иске бинада булганда да Илвира белән Ильвина апрельдә теләп шөгыльләнгәннәр. Ә хәзер мөмкинлекләр яхшырак ди алар. Мында центрда аларның групповой занятиялары, аларга бик ошый, үзләре күп балалар белән заниматься итәләр. Индивидуальный занятиялар бар, инде ЛФК, массаж, шуларны алабыз. Апрель тернәкләндерү үзәге моңа кадәр 3 бүлмәле фатирда гына урнашкан булса, хәзер Зорги урамындагы бина бик иркен.
У нас правда больше возможностей. У нас есть. Хазер без немемкинуклеары без шиксес. Ш сенсор бульмесса физиотерапия бульмесса барлыкка килде. Туз белән дәвалау кабинеты да ашырга җыйнабыз. Яңа җиһазлар алына. Безгә килергә теләгән һәр баланы да кабул итәбез. Биредә балаларның физик сәламәтлеге белән берләттән фикерләү сәләтендә камилләштерергә һәм үстергә булышалар. Шулай ук ата-аналар белән эшләү мөмкинлеге дә бар. Апрельдә бала 14-20 көн була ел саен. Күбесенчә ул идә яши әтисе әнисе белән. Шуңа күрә без әтиләрне, әниләрне, әбиләрне өйрәтәбез, ничек ул бала белән идә эшләргә. Тернәкләндерү үзәгендә тәҗрибәле 50 белгеч эшле, елга 500-дән артык бала кабул итә алалар. Мөмкинлекләре шикләнгән балаларны тернәкләндерү алар өчен уңайлы шартлар тудыру бергә булдырабыз проекты нигезендә тормышка ашырыла. Дети, имеющие ограничения со здоровьем, должны. Киләчәктә без мөмкинлекләре шикле балаларны аурулары яшәү урыннарына карап эшкә дә урнаштырырга тиеш. Социаль проекта бу мәсьәләләрдә еш күтәрелә. Апрель тернәкләндерү үзәге Татарстанның барлык районнарында яшәүчеләрен дә кабул итә. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Россия табибларына шетел фарм ширкәтләре 3 миллиард сумнан артык акча түләгән РБК каналы биргән соннардан күренгәнчә, бу суманы якынча 41 мең медицина хезмәткәре алган. Моны белгечләр маркетинг колымы шул исәптән көнбатыш илләренең үз даруларын, җиһазларын халыкка тагу дип исәпли. Шул вакытта Россия фарм ширкәтләре үз табибларына азрак акча бүлеп биргән дип яза басма. Ни өчен табиблар һәм гади халык көнбатыш йогынтысына бирелә? Киләсе репортажда. Федераль басмада чыккан мәкаләдә Россия табибларына чит илләрдән нинди максаттан һәм күп акча бирелгәне тәфсилләп языла. Барлыгы 36 ширкәтнең эшен анализлар һәм менә нинди нәтиҗә. Барлыгы 41 мең табиб дару ясаучы чит ил ширкәтләре белән хезмәттәшлек иткән. Андагы мәгълүматлар буенча бу акчалар табибларның тие исә бу компаниядә лекция уку, мастер-класс үткәрү һәм транспорт яшәү чыгымнарын каплауга тотылган. Нәтиҗәдә шушы 41 мең табиб 3 миллиард 300 миллион сум акча алган. Ә 25 табибның һәрбер исә 1 миллион сумнан күбрәк акча эшләгән. Россия табибларына Изур финанс ярдәмне Франциядәге фарм ширкәте күрсәткән дип яза басма 471 миллион сум. Шулай ук Япония, Бөекбритания, Америка Кушма штатларындагы дару ясау компанияләре дә саллыгына акча чыгарып салган. Бу нинди максаттан эшләнә? Врач держит препарат у себя в тумбочке. Табиб үзенең шкафында дару тота һәм ауруга аны бушлай тәкъдим итә. Шул рәвешле пациент бу даруны алга таба сатып ала башлый. Менә мондый схема Россиядә тыелган һәм канун бузган табиб җаваплылыкка тартылачак. Бездә ауруларга аерым даруларны тагу очраклары күзәтелмәде. Иң киң таралган очрак хирурглар арасында дип белгечләр. Алар операция вакытында кыйммәтле читил протезларын тәкъдим итәргә мөмкин. Казан халкы исә читил даруларын безгә көчләп тагалар дип саный. Америка бөтен булышулары Кирекка Гельбоа. Сышамыйсыз инде теге яхшы. Йок, йок. Чтобы продвинуть свои препараты, а наши немножко сдвинуть в сторону. Продвигать свои препараты, это нельзя называть лоббированием, это именно маркетинговое продвижение. Денис Джонсон Америкада дару ясау эшен эшеннән белә. 20 ел фарм ширкәтләрдә эшләгән. Ул үз исемен үзгәртүне йөзен күрсәтмәүне сорадым. 90-нчы елларда препаратларны халыкка тагу өчен ширкәтләр акчаларын кызганмады ди. Ләкин 2000-нчы елларда Америкада канунны кырыслаталар. Әгәр канунлар бозылса, табиблар лицензиясыз ук калачак. Америкада табибның каләмендә яисә рецепт языла торган бланк кагазында айрым компания исеме аның лейблы булырга тиеш түгел. Бүген шундый нормалар. Үз илләрендә тыелгач, бу шаухым башкаларга күчә дип фаразый белгечләр. Россиядә дә табиблар айрым даруларына сәүдә исеме белән тәкъдим итәргә тиеш түгел, ә аның химик формуласын гына язып бирергә вәкаләтле. Ә инде аптекада сатучы рецептка карап айрым даруларны тәкъдим итә ала. Тик чынлыкта бөтенләй башка хәл булуы ачыклана. Айза Шаймарданов, Андрей Синтальцев, Яңа Гасыр каналы. Футбол буенча дөнья чемпионатын кабул иткән шәһәрләрдә 5 миллионнан артык турист кунак була. Аның салу өлеше Казанга туры килә. Бу саннарны бүген Мәскәүдә матбугат үзәгендә Россиянең туризм буенча федераль агентлык җитәкчесе Олег Сафонов хәбәр итте. Аның сүзләренчә, Мәскәүдә 2,7 миллион, Санкт-Петербургта 600 мең, ә Сочида 500 мең турист булырга өлгерә. Без чемпионат ахырына 220 меңлек шикне узарга тиеш идек. Кунаклар дөньяның 100 иленнән килә. Футбол буенча дөнья беренчелеге гомумән Россиягә килүчеләр буенча уңай мохит тудыра ди. Футбол буенча дөнья чемпионатының 20 көне узып бара, белгечләр беренче нәтиҗәне барлый. Күпме пешмәк ашалган, күпме сыра ишелгән, иң күркәм кунаклар кайсы илдән чемпионат хит парадын Фәрүзә Мәҗитова төзеде.
Хозанда рекордлы зурлықтағы шек-чек перемештегіне түгіл хикмет. Бұ чемпионатның башқа қызықлы сонларда жетерлік. Әйтек нешік күні болмасын, қунақлар милли ризықларға үстінлік берген. Хитпаратның башында үш пішмақ. Оны 21 мінгнен артықын сатып алғанлар. Башқа ел кухнясынан 58 мінг грузин мантыйы, 6 мінге оқын хачапури олынған. Ішімліклер арасында ең популяры орақы да шарап та түгіл әсіра, оны 88 мін литр ішкенлер. Шағыштырып құрасаң, бұ 200 литр су сыйдырышлы 440 ванна деген сөз. Сырада құйынған фанатлар. Хәр шетел кішісі біздің кафе-ресторанларда орташа 2000 сумға ашаған. Россия шәһәрлерінен келген туристлар оқшаны озырақ тұта. Орташа чек бір кішіге 1500 сум. Ең ашық езі жанатарлар Колумбиядан болып шыға. Башқаланың бір ресторанында ризықларыны шул қадар өзеткенлер хәтті шеф-поварға рахмет айтып жыр башқарғанлар. Жырға хирі салар. Әйдегіз тыңлық. Шетелден келген фанатлар достына мүнәсәбәтле, көтәренке кәйефле, шат күңілі, ашық езлі, шаян кішілер болып істек ала. Чемпионатның футбол бәйрәміне әуірілуінде оларының үлеші де зор. Спорт кафе, барларда, ойынларына қорағанда Россия командасы үшін жанатқанлар. Ихтирам көрсәтіп ешқына кіргенде, здравствуйте, исәнмісіз, шығып кеткенде, спасибо, рахмет деп тәйтерге анатмайлар. Акцент білен болса да. Татарстан дәулет фольклор ансамбле шетел журналистларын шок каттыра. Бүгін футбол бойынша дөнья чемпионатының матбуғат үзәгінде ғадәти болмаған флешмоб озды. Айдар Файзрахманов жетекшілігіндегі ансамбль түрлі музыка құралларында ойнап жыр һәм бию белән таң қалдырды. Ә бұлардың барысында шетел журналистары камераларға түсіре. Ең қызықлы мезгілдерін біз де қарап өттік. Әлігі сағатқа үшінде яңалықлар еді. Қысқа уақытлы рекламадан соң сізді хабар тұрғанда мәлімет күтем. Әмін сізді білен сау болашам, есен емін ешегіз. Хватит мечтать. В автоцентре «Марка» пора покупать. Только до конца июля японский «Датсун Ондо» всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Татар эстрадасының гипераншлагжиющий артистлары филармония сахнесінде. Салават Фатхеддинов, Ойдар Галимов, Гузель Уразова, Фирдус Тямаев, Ильсия Бадреддинова, Энвер Нургалиев, Рифат Зарипов, Ильмира Сулейманова, Зинира Хамризат Рамазановлар, Донир Сабиров, Резида Шерафиева, Нефкат Нигматуллин. 8 июля филармония. Почему покупатели «Эльдорадо» на коне? Потому что за каждой покупкой идет бонус до 30% на следующую покупку. Не требующий разморозки холодильник Хайер по суперцене и 11 400 бонусов на карту или оформите рассрочку. Ждем вас в Эльдорадо! Біздің поликлиникада түләусіз кардиолог консультациясын алып болмай. Балаға түләусіз рентген текшірінің бір ой күтерге керек. Оқшы түләсің шулу күнде. Неголай? Хостаханеде дәваланам. Даруларыны өзіме сатып алырға құшалар. Нешлерге? Мені дәвалау сифаты қанағатләндірме, қызам. Әр ұшырақта да сізіні яқлаушы қызмет барлығын біліп тұру мүхим. Сұрауларығыз бар ма? Шалтыратығыз. Сізге полис берген медицина именият ұйышмасы түләусіз медицина ярдамы алу хықуқығызны яқлаяшақ. Сәлеметсіз, құрметті телевизор қараушылар, эфир үзішін хава тұрышы білен дәвам етеді. Республикамызда хава шартлары біраз өзгере, толырақ қысқағына мәліметтен соң. Хава тұрышы шығарылышының иғанешесі жиылмалы жиһаз жасаушы Данил Мастер. Сіздің өлшемдер бойынша жасалған орзан даяға сыйфатлы ош бөлмесі тілейсіз ме? Данил Мастер сіздің тілектеріңізді шыңға ашырыр. Бары тек июль айында 20% ашлама білен. Данил Мастер Қозан Шәрева, Станиорама, 25-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәліметі бойынша күні екін шығышта оз бұлытлы хава, температура 25 градус. Жұма күні олмаш мұшан бұлытлы хава күтілі, күн жылы һәм яуын түшімерсіз бұлырды бәғдайты синоптиклар. Түні екін шығышта да ояз хава. Татарстанның түні еғі әгіржі мензеле мендерейскеда күн батыштан толған жел жылылық 25 градус.
Шимбе ертесі бұлытты хәм йоңғырлы болашақ, а температура өзгәрішсіз соқлана. Дүния күн батыш, орша, көкмара, болташта йоң түшінер көтілмей. Хауа тұрышы шулай оқ оңай болашақ. Күния күн батыш, бұлғар, бұа жүпірәлді, түнлі де күндізді. Ояз хава күтілі. Ә Татарстанның өзәк районлары Шистай, Нұрлат, Ақсубайда олмашынышан бұлытлы хава. Температура 26 градусқа қадар. Күн бұлытлап йоңғыр яуса да, бұлытлар артында қояш бар. Ол хар вақыт көңілдерді жылытып тұрсын. Шулай оқ сіздің ықтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Росбанк Сосиете Женераль бірлігі дүния көлем дәрежеде Россия банкі. Премиальный пакеті ол оқшыларыны қолай шартларда орнаштырып, оңайлы һәм жоғары қызмет көрсетуіне тәмин етеді. Башқалабыз Қозанда оз бұлытлы хауа күтілі. Яуын түшімдері жоқ дейерлік. Температура 25 градусқа қадар. Күн батыштан толған жел. Атмосфера басымы тіркініш бағанасының 749 миллиметрін тәшкел етеді. Хауаның шағыштырма шатымлылығы 48%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінгі хауа тұрышы турына мінәшулар. Сіздің білен мен Ләйсән Шәрифуллин ұйдым. Есенімен бұлығыз.